Биыл аймақтағы мемлекеттік 4 лагердің керек жарағына 4 миллион теңге бөлінген. Солардың бірі Меркі аудандағы 60 жылдық тарихы бар жұлдыз лагері. 3 маусым бойынша 300-ге жуық баланың демалыстары қалай өтіп жатыр. Мемлекеттік сауықтыру орталығының ортасында жекеменшікке өткен ғимарат бар. Ол қандай ғимарат? Лагер басшыларының жауабы қандай? Ауданға арнайы барып келген тілшіміз жалғастырсын. Екінші ауысым аяқталып, қазір мұнда үшінші ауысымның 100 оқушысы демалуда. Бес мезгіл тамақ, ойын сауық, шомылу, концерттік бағдарламалар демалушыларға ұнап жатыр. Алдағы уақытта келем дегендіктен маған қатты бәрі ұнайды, сондықтан келемін. Бұл асхананың тағамдары өте дәмді және де пайдалы. Оның ең алғашқы күні ұстаздармен танысу күні болды. Бүгін, мысалы, бүгін мен оқулықтан жарыс болайын деп жатыр. Тіпті өнерлерінің ортада орны ерекше, өлең оқиды, ән айтады. Оқуға бар шаппағы, жуынып келіндер шапшаңыра. Шақырды толқында әлде қашан, қарапты терезеде күн жылдыра. Адамды, ұшқан құста шыргенанды, жұмыссыз тектірған жоқ ешбір жанды. Енді нақты іске көшсек, мұнда сыртқы ішкі көрініс жаман емес, бірақ... Лагердің қақ ортасында осындай керемет көріністі бұзып тұрған тозығы жеткен ескі ғимарат бар. Лагер басшыларының сөзіне сенсек, бұл алғашында мемлекеттік болған, кейіннен жекеменшік қолға өтіп кеткен. Бұл қандай ғимарат, жөндеуден неге өтпеген, жалпы балаларға қайтарлама? Лагер басшыларының жауабы қандай? Бірге сұрап көрейік. Я өздеріңіз көріп отырғандай, 60 жылдық тарихы бар лагер. Ескі, бірақ жылда жұмыс, жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонда да қажет етеді көп жерлерде жөндеу жұмыстарын. Бұл ғимарат я жеке меншікке өтіп кеткен. Бірақ жылда ұсыныс тасталынып жатыр, әлі жауап жоқ. Бізге осы ғимаратты өзімізге қайтарса деген ұсынысымыз бар. Осыныс еленіп, ғимарат мемлекетке қайтарылса, тағы 40 балаға демалуға мүмкіндік туады. Бір меркідегі біз көрсеткен бұл бір ғана лагер. Ал әр ауданда тура осындай демалу сауықтыру орындар орналасқан. Барлығы да балалардың жаз айларындағы уақытын сәтті де көңілді өткізу үшін жұмыс істейді. Жансая Жанболатқызы, Тілеуқабыл Саржан, Айқын Ақпарат, Меркі ауданынан.